Көрпесі 2 де 2,20 деген размері. Астары страйп сатин. Матасы өте әдемі, денеге жайлы, пододеяльник ұстайды, сырғанап кетпейді, автоматта жуылады. Ішіндегісі гипоаллергенді Альпалюкс деген наполнитель. Мынау бір кісілік көрпе, 1 де 60 та 2,15 деген размері. Бір кісілік. Бұның да астары осылай страйп сатин. Мынау тігістері былай ромбик болып жасалған. Мынау 50-ге 70 жастығы. Ішіндегісі жуылатын холофайбер. Мынау покрывало.